Хабарымызды жалғастырамыз. Семей орманы резерватындағы өрт туралы алғашқы ақпарат құтқарушыларға 8-ші маусымда берілген. Бұл туралы Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясы басқарма төрағасының орынбасары Өскен Тойшыбеков мәлімдеді. Оның айтуынша, өрт ошақтарының белгілері көрсетілген ғарыштық суреттер күндізгі сағат 11:23-те алынған және 2 сағаттан кейін арнайы геосервисте жарияланды. Ал 9-ші маусым сағат 12:00-де алынған деректерде өрттің аумағы 30 мың гектардан асқаны байқалған. Ғарыштан жететін деректер күніне 8 рет жаңартылады. Бұл төтенше жағдайларда жедел әрекет етуге мүмкіндік береді. Айта кетерлігі, ғарыштық мониторинг суреттері 2018 жылдан геосервистерге, шығарылып келеді. Семей орманда болған жағдай туралы айтатын болсақ, ең алғашқы термалдық нүктелер, олар сол 8 маусым күнгі сағат 11:23-те болған түсірілімде анықталды. Ол нүктелер туралы ақпарат, яғни төтенше жағдайлар министрлігінің және орман шаруашылығы комитетінің арнайы геосервистеріне сағат шамамен 13:20-да жүктелді. Яғни Семей орманында басталған өрт туралы ақпарат сол 8 маусым күні 13:20-да барлық қажетті мемлекеттік органдардың назарында болды. Яғни олар сол туралы ақпаратты алды.